Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге Car X каналы. Бұл менің екінші видеом, достар. Достар, каналға жазылыңыздар. Мен қазір Сандермен шыққалы жатырмын. Бұл екінші деңгей. Бұл біраз мықтылау. Енді көрерміз не боларын. О, ол зато мықты. Мен де кеттім. Жеткізер емес. Машиналардың ортасымен кетті. Яғни риск жинап жатыр. Мен де жинап алайын. Достар, мына жер ашық екен, ешқандай машина жүрмейді. Азотымды пайдаланайын. О, мына жер. О, кішкене жетейін деп қалдық. Риск жинадық. Қайтадан абайлайық. Ой, достар, мен жылдамдығын жоғалтып алдым. 167 не деген нашар. Ой, достар, мен тағы да алдында ойында айтқандай, жылдамдығымызды тез жоғалтып аламыз машина соғып. Көрген шығарсыздар. Бірақ Сандерде де проблемалар болды ғой деймін. Себебі мен екі машинаға соғылдым. Ол сонда да мен кішкене ғана алды да. Достар, тіпті мен оны озып кеттім. Бірінші орындамын, достар. Бірінші орында келе жатырмын. 84%, 85% болды жолдың келе жатқанымызға. О, азотын пайдаланайын деп бар екен. О, машиналардың байқау керек. О, достар, мен финишті көрдім. Жеттім финишқа. Достар, сіздермен бірге болған Car X каналы.